Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Міне, бүгін 4 желтоқсан. Мына жерге қоя беріңіз. 4 желтоқсан, Аллахтың қалауымен келіп, Еламан ағамыз өз договорын ашып жатыр. Аға, договорыңыз құтты болсын! Енді, Алла бұйырса, иншалла, бұл кісі өзінің 15 миллион теңгесіне договор ашып жатыр. Ал біздің Алматыдан келген представитель Арай ханым өз біздің договорымызды ашып беріп жатыр. Аллахтың қалауымен сіздерге де осындай договор жұғысты болсын. Біздің бұл екінші офис, Нұр Сұлтан қаласындағы, республикада екінші офиста, главный офиста договорымызды ашып жатырмыз. Консультация алып кеткен кісілер, өз әрекеттеріңіз өз қолыңызда. Ертерек әрекет жасайтын болсаңыздар, иншалла, мына кісі уже сізден алдын процентсіз үй алатын болады да, Аллахтың қалауымен. Сол себепті мына жерге де қойыңыз. Сол себепті сіздер де келіп, өз баспаналарыңызға договор жасап, иншалла, өз өздеріңізді жаңа жылдарыңызбен қуантыңыздар. Барлықтарыңызға ассалаумағалейкум рахматуллахи ва баракатух. Құтты болсын, Ерлан мырза! Алла қалап, шашу шашуға нәсіп етсін осы Әмин. баспанаңызға. Әмин. Біз Айтқаныңыз соның барлығымыз барып, қуанышымызға ортақ болайық. Әмин, айтқаныңыз келсін.